Оң жақта сары знак неге тұр мынау? Қалай аталады? Главная дорога. Бас жол, главная дорога. Молодец. Енді сұрақ: не үшін тұр? Кәнекей, жауап. Дорога моя. Я проезжаю, не уступаю Қашан? никому. Қашан? Жасыл Қандай? жанғанда. Жасыл жанған кезде главный мын, қызыл жанған кезде тоқтай қалып, бәріне жол бересіз ба? Солай жұмыс істей ма бұл знак? Ойлан, ойлан, кеш емес қой әлі де деген өлеңді естігенсіз ба? Былай жасаймыз, жақсылап тыңдаймыз. Егер де бағдаршам жұмыс жасамағанда, бағдаршам деген не бізде? Светофор, иә, және регулировщик болмағанда, сол кезде сіз главный сыз. Ұғынықты ма? Ұғынықты деген қай жақтың сөзі? Кәне, айтып жіберіңізші, кәне, айтып жіберсеңізші. Өскеменде айтпайсыздар ма не, ұғынықты ма Жоқ, деп? жоқ, айтпаймыз. Жарайды, оқырмандар, ұғынықты ма деген сөзді қай жақтың сөзі екенін астына комментарий ға жазып кетіңіздер. Кеттік. Газ бере бере.